Саламатсыздар оқушылар, бүгін сіздермен жаңа тақырып өтетін боламыз. Ол статика деп аталады. Бұл механиканың тағы бір келесі бөлігі. Бұл денелердің тыныштық қалпын зерттейтін бөлім. Яғни денелер қандай жағдайлар орындалған кезде өзінің тыныштық қалпын сақталады. Динамика бөлімі бойынша сіздер білесіздер. Дененің тыныштық қалпын сақталу үшін денеде оған әсер етуші күштер тең болу керек. Мысалы үшін анда бір денеміз бар, солыңызда тұрған кітап болсын, осы денеге әсер ететін күш, яғни төмен қарап оның ауырлық күші әсер етеді, жоғары қарап мына столдың реакция күші әсер етеді. Мына стол беретін болса, столдың реакция күші әсер етеді. Яғни осы егер осы екі күш бір-біріне тең болатын болса, яғни n тең болады, mg шарты орындалатын болса, онда біздің кітабымыз орнынан қозғалмайды. Әрине, жан-жақтан горизонталь бағытта ешқандай күш әсер етпейтін болса, мысалы үшін мына жақтан және мына жаққа әсер ететін күштері жоқ болатын болса, немесе олар теңгерілетін болса, дене тыныштық қалпын өзін сақтайды. Статика ғылымының маңыздылығы неде дегенге, статика қазіргі біздер мен сіздер тұрып жатқан үйлердің немесе күнде өтіп жүрген көпірлердің құрылуына көп себепші болады. Себебі материалдардың беріктілігі, ол жерде күштердің әсері, осының бәрі бізге статика ғылымы әсер етеді. Яғни дене тепе-теңдікте тұруы үшін екі шарт орындалу керек кем дегенде. Бірінші шарт, денеге әсер етуші күштер тең болу керек, яғни күштер тең болу керек, немесе күштердің қосындысы, векторлық қосындысы денеге әсер ететін нөлге тең болу керек. Бұл тепе-теңдіктің бірінші шарты деп аталады. Тепе-теңдіктің екінші шарты денеге әсер ететін моменттер моменттердің қосындысы, алгебралық қосындысы. Бұл жол мына жер векторлық қосынды болатын болса, моменттердің алгебралық қосындысы, мына жақта mn деп қояйын, mn деп қояйын, алгебралық қосындысы нөлге тең болу керек. Енді бұл жерде момент деген сөзге анықтама берейік. Так, момент дегеніміз m, үлкен m әрпімен белгіленеді. Ол денеге әсер етуші күш пен сол күш осы денеге ілулі тұрған тірек нүктесіне қандай қашықтықта тұр, сол қашықтыққа көбейтіндісі, яғни f көбейтілгенді. Бұл жерде f әсер етуші күш. D деп отырғанымыз денеге, мына мысалы үшін мынандай болайық, мысалы үшін мынандай бізде элементарный качеля болсын. Мына качелянің тірек нүктесі, мына жерде бала отырсын, мына массасы 20 кг бала отырсын, мына жақта массасы 25 кг, m2 тең болады, 25 кг бала отырсын. Мына екеуінің ұзындықтары, яғни тірек нүктесіне дейінгі ұзындықтары, екеуінің қашықтықтары бірдей болсын. Мына x1 деп алатын болсақ, мына x2, мына m1 нүктесі. Қашықтықтары бірдей болатын болса, мына элементарно бізде жүйеміз, мына качелямыз сағат тіліне қарама-қарсы бағытта алады да айналып кетеді. Яғни мына 20 кг-дық бала бізде ауада тұрып қалады. Енді давайте біз мынандай шартты қарастырып көрейік. Бізде мына качелияның жалпы ұзындығы x1 қосылған x2 жалпы ұзындығы l болсын, а балалардың массасы өзгермесін. Біз мына шарт қарастырайық, қай мына тірек нүктесі қай жерге жылжыту керек, чтобы мына екі бала тепе-теңдікте тұру үшін, яғни осы қалпында сақталып қалу керек. Айта кететін нәрсе, бұл жердегі мына бәрі d-дан басталды ғой. D күш иіні деп аталады, бұл D деген. Ол мына тірек нүктесінен точка подвеса деп аталады да, бізде тірек нүктесі осы жер. Тірек нүктесінен денеге әсер етуші күшке, міне мысалы үшін мына жерде мына баланың салмағы тік төмен әсер етеді, міне тік төмен қарап осы бағытта әсер етеді. Денеге әсер етуші күшке ең жақын арақашықтықта, ол арақашықтық бізде мына арақашықтық, күш иіні деп атайды. Яғни біздің жағдайда
ең жақын ара қашықтық ол мына ара қашықтық, мынаның ара қашықтық. Үлкенірек қылып салатын болсақ, мына бір бөлікке. Мына жерде мына баламыз отыр. Жаңа 20 кг-тық баламыз, кішкене бала. Мына баланың осы денеге әсер етуші күшін бағыты. МЖ төмен қарап, яғни ауырлық күш әсер етеді жерге перпендикуляр. Д деп мына күшігіне деп тірек нүктесінен осы күш түсіруші линия деп атаймыз. Күш түсіруші линияға дейінгі ең аз қашықтық ол мына қашықтықты. Әдетте энта есептерінде шарттарын сұрық осы бағана болады. Бұдан қиын жағдайлар бар болатын. Мен кездестірмедім бұдан қиын жағдайларда. Көбінесе осында оңай есептер. Біз сіздермен оңайды да және қиын жағдайларды қарастырамыз. Бүгін бірінші сабақта сіздермен оңай есептер болады. Жаңа біздің мына тапсырмамызға келейік. Бірінші жағдайда мына жағдайда x2 және x1 ара қашықтықтары тең болған кезде бізде жүйеде тепе-теңдік орнамайды. Яғни мына 25 кг-тық бала мына баланы басып кетеді салмағымен. Жүйеде тепе-теңдік орнату үшін бірінші жағдай бізде уже орындалмады. Яғни жүйеге әсер етуші күштердің шамалары векторлық қосындысы нөлге тең болмады. Мына жақта күш көбірек болды. Екінші жағдай бізде моменттердің қосындысы нөлге тең болу керек. Жағдай берілген жазайық. Масса бірінші баланікі 20 кг болсын. Масса екінші баланікі есепте оңай болу үшін мен 25 емес, мен 30 кг деп ала салайын. 30 кг болсын. Качелияның жалпы ұзындығы L тең болады 5 метр болсын. Бізге табу керек. X1-ді. Яғни X1 дегеніміз мына ара қашықтықты, немесе X2-ні табу керек. Осындай шарттарды берейік. Бізде бірінші жағдай орындалған жоқ. Күштердің қосындысы нөл болған жоқ. Демек екінші жағдайды қарастырып көрсек болады. Екінші шарт ол моменттердің қосындысы. Бұл жерде мына немен қазір үлкен қылып салып сіздерге күштердің бағыттарын дұрыстап көрсетейін. Мысалы үшін тірек нүктесі не жерде болады, жоқта болғанда өздеріңіз біліп отырған шығарсыздар. Не жердегі баланың әсер етуші күші, 30 кг баланың әсер етуші күшінің уақыты былай қарап. 30 кг-тікі. Былай қарап, бізде 20 кг-тық баланың әсер етуші күші. Бұл жерде бізде тек қана екі ақ күш бар емес, бізде тағы да үшінші күш бар, ол үшінші күш. Мына точка опоры деп аталады, тірек нүктесінің әсер ететін күші N. Енді моменттер бойынша жазатын болсақ, яғни мына бір күштің моменті бұл бірінші бала болсын, бізде бірінші бала 20 кг. Мына бірінші бала болсын, мына екінші бала, бірінші бала, мына жақта екінші бала. Мына бірінші баланың давайте, мына бірінші бала үшін моментті жазамын. Бірінші бала үшін момент M1. Екінші бала үшін момент плюс M2. Және де мына N күші үшін момент жазам. Плюс N. M. N жазып қояйық. Осылар нөлге тең болу керек. M1 дегеніміз ол F1 көбейтілген X1. Қосылған M2. F2 көбейтілген X2. Мына формула бойынша. Өздеріңіз байқап отырғандар, мен D-ны X пен алмастырдым. Қосылған N көбейтілген, енді осы жерде мұқият бола қараңыз. Мынау күш түсіріп тұрған нүктеміз бізде. Күш түсіріп тұрған жазықтығымыз мына. Мына N осы түзу бойынша әсер етіп жатыр. Ал өзіміздің тірек нүктеміз тура осы жерде. Жаңа мына D деп отырғанымыз көш түсіруші линиядан ең аз қашықтық деп айтқан болатынбыз тірек нүктесінен. Бізде байқап отырғаныңыздай ол қашықтық нөлге тең. Себебі күшпен мынау қашықтық екеуі бір нүктеден өтіп тұр. Сондықтан екеуінің арасындағы қашықтық нөл. Мына қашықтық болып тұр бізде. Нөл. Көбейту нөл. Тең болады нөлге. Сонда мына екеуінің көбейтінісі жалпы түрде нөлге айналып кетті. Келесі. F1 көбейтілген X1 қосылған F2 көбейтілген X2 тең болады нөлге. Енді осы жерде тағы айта кететін бір зат бар.
Моменттер туралы айтқан кезде біз динамика дейсеріңіз ғарып олатын болса, X пен Y талған болатымыз күштердің проекциясын алу үшін X пен Y-ті. Енді бұл жақта X пен Y-ті алу сәл аңғайсыздау бізге, себебі денеміз бізде айналады, айналмалы қозғалыс. Айналмалы қозғалыс кезінде көбіне қолданылатын сағат тіліне қарсы, сағат тіліне қарама қарсы деген бағыттар қолданады. Біз сіздермен келісіп алайық, біз сағат тіліне бағыттас күштердің бәрін, бағыттас моменттердің бәрін плюстеп аламыз. Сағат тіліне қарама қарсы қозғалатын күштердің моменттерін минустеп алайық. Енді мына жерде қарастырып көрейік. Мына бізде бірінші моментіміз, мына екінші күштің моменті. Егер жүйеде мына 20 килограммдық бала жоқ болатын болса, онда мына 30 килограммдық бала біздің жалпы жүйемізді сағат тіліне қарама қарсы айналдыратын еді. Міне, 20 килограмм жоқ деп бала секіріп түсіп қалды ғой. Сол кезде мына баламыз бізде осы жүйені качелен сағат тіліне қарама қарсы айналдырады. Мына бағытта. Мына качелен мына бағытта айналдырады. Сағат тіліне қарама қарсы, демек бізде F2-міз алда минус болу керек мына жерде. Енді F1-ді қарап көрейік. Егер F2 жоқ болатын болса, F2 жоқ болатын болса, F1 күш бізде мына жүйені, толымын жүйені сағат тілімен бағыттайды. Сағат тілімен бағыттайтын біз басында плюс деп алып алдық. Демек F1X-іміз бізде оң мәнде болып тұр, ал F2X-іміз бізде теріс мәнде. F2 X2 тең болады 0-ге. Енді F2 X2-ні келесі бетке өткіземіз. F1 X1 тең болады F2 X2. Жалпы түрде теңдеу почти шешілді, бірақ менде X1 мен X2 жоқ. Бірақ менде мынаның жалпы ұзындығы бар. Жалпы ұзындығы ол X1 қосылған X2 тең болады L-ға деп алайық. Жалпы ұзындығы ол бізде 5-ке тең. Осы жерден X1-ді іріктеп алайық. X1 ол тең болады L минус X2. Немесе 5 минус X2. Мында бізде шартты, кішкене шарт орнатып алдық. Бұл жердегі енді орнына қоямыз. F1 деп отқанымыз, ол мына күшіміз, ауырлық күшіміз ол. Ауырлық күші, ол M көбейтілген G-ға тең. Бізде ауырлық күші 1, M1 көбейтілген G1. G болады. Мынаны өзім жазам. M1 G, X1-іміз неге тең мына жерде? 5 минус X2. 5 минус X2-ге тең. Келесі F2-іміз бізде M2 көбейтілген G және де X2. X2. Осы жерден жыларды бірден қысқартып жіберсек болады. Жылар бірден қысқартайық. Так, біз не жерсе екен. Ну, жарайды. Орын экономдан қояйын. Жаза. M1 5 минус X2 тең болады M2 X2. Жақсы анашам. M1 5 минус M1 X2 тең болады M2 X2. Енді X2-лері бір жаққа жинақтайын. M1 5 тең болады M2 X2. Мынау бізде теңдіктің оң жағына барған кезде плюстан басын барады. Плюс M1 X2. Мына жерден X2-ні жақшан сыртына шығарам. M1 5 тең болады X2 M2 қосылған M1. Өшерін X2-ді өрлеттейтін болса, X2 тең болады. M1 көбейтілген 5 бөлінген M2 плюс M1. Мұны бөліп, мұна жаққа алымына түсетмін. Енді орындарына қояйын. M1 менде 20-ға тең. 20-ға көбейтілген 5 бөлінген 20 қосу 30. Яғни 100 бөлінген 50. Ол шығады 500 рез қойып мұ? Ол шығады 2 метр. X2 тең болды 2 метрге. Ол жерден X3 бірден шығады. X3 тең болады 3 метрге. Себебі L тең болады X1 плюс X2 еді. Яғни, мен әтеге осында оңа жолын алдым сіздерге. Көбілеріңіз айтуыңыз мүмкін, мына жерден бірден. Егер бұндай 5 метрді, мына жақта 30, мына жақта 20 болатын болса, мына жақта 2 метр, мына жақта 3 метр деп. Ол дұрыс, бірақ басқа жағдайда, басқаша салмақтар берген кезде, осылай мына жолмен шығаруға
амал жоқ болады, осы жолмен шығару керек болады. Яғни мына ара, мына қашықтығымыз бізде 2 метр болады екен, мына қашықтығымыз бізде 3 метр болады екен. Бұл статикаға арналған қарапайым есептердің бірі болды. Келесі бөлімде біз статикаға байланысты сәл қиынырақ есептер шығарамыз. Көбісі ентіға байланысты есептер болады. Арнамызға жазылыңыздар. Видеомен бөліссеңіздер болады. Комментарияда сұрақ қалдырыңыздар, мен сіздерге жауап беруге тырысам. А мен бір нәрсе айтып кетіп мына жер моменттердің өлшем бірлік момент F көбейтілген D болғандықтан мынауымыз бізде күшіміз ньютонмен өлшенеді. Ара қашықтығымыз метрмен өлшенеді. Арнамызға жазылыңыздар, комментария қалдырыңыздар. Сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге мен тырысамын. Күндеріңіз сәтті өтсін.